Ресейде Мәскеу облысының Серпухов қаласындағы елдер ғибадатханасында күшті жарылыс болды. Бомбаны православтық классикалық гимназияның 18 жасар түлегі жарды деген болжам бар. Осыған байланысты оқытушылар мен тәлімгерлер қауіпсіз жерге көшірілді. Жергілікті полицейлердің айтуынша, қаскөй оқу орны ғимаратының ішіне кіріп, өзін-өзі жармақ болуы мүмкін. Оқыс оқиғадан 7 бала зардап шекті, арасында күдіктінің өзі де бар. Ол кейінірек тұтқындалды. Болжамдарға қарағанда ұстаздар мен монах әйелдерді жек көргендіктен осындай қылмысқа барса керек.